Менің телефоным ше, унитазға ағып кеткен ғой, а номер ішінде кетіп қалды. Ойнап тұрсың ба, братан, менімен? Мен серьезно сұрап тұрмын сенен. То бар, то жоқ. Е, не дүкің дүкің етесің, е, сен? Далба, мен саған көмектесейін деп тұрмын ғой. Кет, барам, кет. Я! Братан, мен сізді доска почетадан көргенмін ғой. Высокий, статный деген сіз ба? Красканың хозяины дейді ғой. Бүкіл завод сізден қорқады екен ғой. Любой айырып жібересің ғой, так. Братан, телефон берсем, жоқ, жоқ, телефон берсем, краска бересіз ба? Прослушка да бірақ. Прослушка деме, менің